Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге сырники даярлайтын боламыз. Ал ендеше менің каналыма подписка жасап, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ол үшін бізге 400 грамм ірімшік керек. Осы ірімшіктің үстіне 2 дана жұмыртқаны және де шым тұзды қосамыз. Шым тұздан соң 4 ас қасық шекер қосамыз. Блендердің көмегімен жақсылап араластырамыз. Және де ең соңғы этабы ол ұнды 4 және 5 ас қасық аралығында қосасыздар. Барлығы осындай қоймалжың масса болу керек. Ұнымызды сеуіп, осы массамызды бөліктерге бөлетін боламыз. Сырникиді дөңгелек етудің ең оңай тәсілі осы. Стакан немесе бокалдың көмегімен айналдыра дөңгелек етесіздер. Дөңгелек еткеннен кейін бірден жасасаңыздар да болады. Мен әзірге керек емес болғандықтан бұны бетін орап, әдемілеп морозильникке сақтап қоямын. Керек кезінде осылай морозильниктен алып, табамды қыздырып, майымды жағып, екі жағынан пісіріп аламын. Менде алғашқысы сырники оттың қатты қызғанына байланысты кішкене күйіңкіреп қапты. Отты орташаға қойып, күйдірмей пісіріп аламыз. Осылай кішкене күйіп қалды, қатемді кешіріңіздер деп сұрағым келіп тұр. Сырникидің әрбір бөлігін 1-2 минут аралығында пісіріп аласыздар. Мінеки сырникиім дайын. Негізі сырники таңғы асқа ең керемет идея. Бұны алдын ала жаңылдегі бөлшектерге бөліп жасап, морозильникке сақтап қойсаңыздар, бұл ұзақ уақытқа дейін тұра береді. Ал енді сау болыңыздар. Менің каналыма подписка жасап, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.